Эйр Астана компаниясының жол серіктері мас болуы мүмкін делінген әйел жолаушына Алматы-Шымкент бағытындағы әуе рейсіне мінуге өткізбе қойған. Видео авторы сараптамадан өтуге келісетінін айтады. Эйр Астана компаниясы 26 шілдеде Алматы-Шымкент бағытындағы KC-969 рейсінің жолаушысын неге тасымалдаудан бас тартқанын былай түсіндірді. Мұндай мінез құлық жолаушының денсаулығына қауіп-қатер төндіруі және басқа да жолаушыларға қолайсыздық тудыруы мүмкін екенін ескере отырып, полицияның желілік бөлімшесінің қызметкерлері кейін тексеру кезінде алкогольдік ішімдіктердің бар жоғы анықтауға шақырылды. Сараптама қорытындысы бойынша қанда алкоголь бар расталды делінген әуе компаниясының хабарламасында. Авиация жөніндегі сарапшы Серік Мықтыбаев мұндай жағдайға бір жақты қарауға болмайтынын айтты. Өйткені жолаушы ұшаққа мінбес бұрын бірінші тіркеуден өтті. Алкогольді не басқа да ішімдікке мас екенін анықтау үшін мемлекеттік мекемелерде ғана бірнеше сараптама жасау керек. Видеодан сараптаманы полиция бөлімінің қызметкерлері жүргізгенін байқауға болады. На борту воздушного судна. Сол Эйр Астана компаниясының ұшақтарының бортында жолаушыларға сыра, спирт ішімдіктері мен тағы басқа да алкоголь түрлерін берер. Яғни, осылайша әуе компаниясының бортында алкогольдік ішімдік ішкен жолаушының бәрін қазірдің өзінде деструктивті жолаушылар деп санауға болады. Және оларға тиісті заң талаптары мен шаралар қолданылуы мүмкін, бірақ мұны жасамайды. Сондықтан мұндағы мәселе әуе компания қызметкерлерінің жолаушыға деген субъективті көзқарасына тіреліп отыр. Жыл басынан бері Қазақстанда мопед мінген жүргізушілер 542 жол апатын жасаған. Оқиғадан 27 адам қаза тапты, 577 адам жарақат алды. Биыл мопед жүргізушілері 31 мыңнан астам құқық бұзушылық жасады. Ішкі істер министрлігі оларды міндетті мемлекеттік тіркеуге алуды және А1 санатындағы жүргізуші куәлігін беруді енгізуді ұсынды. Мопедтер мен скутерлер жүрісін заңнамалық реттеу және оларды тіркеу жөніндегі ұсыныстар парламент сенатында қаралып жатыр. Балаңыз заңсыз есірткі саудасына қатысып жүргенін қалай білуге болады? Мұның мән-жайын Ішкі істер министрлігінің өкілдері айтып берді. Сарапшылардың сөзінше, балалардың араласатын ортасын бағамдап, жазғы демалыс кезінде бос жүрмеуін қадағалап, айналысатын шаруасын ұйымдастыру керек. Өкінішке орай, Ішкі істер органдары жасалып қойған қылмыстармен жұмыс жасайды. Жасөспірімдер қылмыс жасай ма, жасамай ма, ата-анасының осы мәселеге қаншалықты көңіл бөлетінін байланысты. Жасөспірімдердің қоршаған ортасының зерделеп қана қоймау керек. Ол биылғы 6 айда есірткі қылмысына қатысы бар деген күдікпен 30 бала ұсталғанын айтты. Себебі басқасынан гөрі жасөспірімдер тәжірибесінің болмауына байланысты көбінесе есірткі делдалдарына негізгі нысаны болып қалады. Ол ата-аналарға баласының жүріс тұрысын бақылап мұқият болуға шақырды. Есірткі таратқаны үшін жауапкершілік 16 жастан басталады. Селфи жасайым деп суға батып кетті. Түркістан облысының құтқарушылары өзенге құлап суға батып кеткен 16 жасар қызды іздестіріп жатыр. 2024 жылғы 28 шілде сағат 10:41 Түркістан облысының төтенше жағдай департаменті кезекші диспетчерлік қызметіне Сайрам Өгім табиғи паркінің аумағында Қасқасу ауылынан 15 шақырым жерде сағат 10:00 шамасында 16 жасар қыз Сайрамсу өзеніне құлап кеткені туралы хабарлама түскен. Куәгерлердің айтуынша 16 жасар қыз фото түсірмек боп аяғы тайып кетіп тепе-теңдігін жоғалтып өзенге құлаған. Ағысы қатты өзен қызды іліп әкетіп, мұздай суда қойтастардың арасына қыстырылып шыға алмаған. Құтқарушылардың қызды іздестіріп жатқанына 2 тәулік болды. Олар Сайрамсу өзенінің төменгі ағысын, жағасын Сайрам Өгім мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің етек жағында қарап жатыр. Іздеу құтқару жұмысына Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің 37 қызметкері, бір қайық пен 4 техникасы, Түркістан облысы полиция департаментінің 6 қызметкері мен 3 техникасы, жергілікті атқарушы органдардың 11 қызметкері қатысып жатыр. Түркістан облысында велосипед ұрлайтын ұры зейнеткерді ұстады. Ол Жетісай ауданының 68 жастағы тұрғыны болып шықты. Бұрын сотталған ер адам оңай ақша табуды көздеп бөтен үйге заңсыз кіріп 50 мың теңге тұратын велосипедті ұрлап кетіп ізін жасырған. Тәртіп сақшылары ұрланған велосипедті тәркілеп иесіне қайтарды. Күдіктіні тергеу жүріп жатыр. Полицейлер есірткі еккен тұрғынды анықтады. Сайрам аудандық полиция басқармасына жергілікті тұрғындардың бірінен өз үйінде құрамында есірткі заты бар өсімдіктерді сақтаумен айналысатыны туралы ақпарат келіп түсті. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру іс-шарасын жүргізді. Нәтижесінде күдікті ретінде 51 жастағы жергілікті тұрғынды анықтады. Жедел уәкілдер оның үйіне тінту жүргізу барысында үйінің алдына егілген 281 дана есірткіге ұқсас өсімдікті тауып тәркіледі. Табылған затқа сараптама тағайындалып, оның сора екенін растады. Қазіргі таңда ер адамға қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеріп жатыр.
Түркістан облысының Сайрам ауданында 200 шаршы метр жер өртенді. Сайрам ауданында жекеменшік тұрғын үйдің шатыры шаруашылық құрылыспен шөп жанып, өрт көрші үйдің шатырына көшті. Өрт сөндірушілер өрт сөндірді, зардап шеккендер жоқ, өрттің себебі анықталып жатыр. Жарты жылда Қазақстанда 5500-ден астам төтенше оқиға тіркелген. Осы уақытта Төтенше жағдай министрлігінің құтқарушылары 70000-ға жуық азаматты құтқарып эвакуациялады. Оларды жолдағы қар құрсауынан, су басқан үйлерден, өрт ортасынан алып шықты. Тұрғындарды эвакуациялауға понтон көпірлерін, тікұшақтар мен ұшақтарды пайдаланды. Құтқарушылар биылғы су тасқыны кезінде 120000-нан астам адамды, оның ішінде 45000 баланы эвакуациялады.